Ассаламу алейкум, жарыс десе жалындап тұратын жанкүйер қауым. Бұл спорт сағаты тағда эфир уақытын толтырайын деп тұр. Бүгін жексенбі, Алматы арнасынан алыстамаңыздар, қызықтың бәрі алда. Бүгінгі хабарымызда рафтингтен Қазақстан кубогын екінші кезең өтті. Ағынды сумен арпалысқандар. Қайықпен келе жатқан кезде су бетіне шашырағанда. Футболдан ел біріншілігінің бірінші этапын Қайрат екінші орынмен аяқтады. Кәсіпқой боксшы Абылайхан Құсайынов шеберлік сабағын өткізсе, спорттың айдарында дзюдошылар Жансай Смағұлов пен Елдос Сметов. Дальше поехали. Түрген өзені экстремалдардың басын кезектірет біріктірді. Бұл жолы рафтингтен өткен Қазақстан біріншілігінің екінші кезеңіне кіл мықтылар жиналды. Ақсу Фест 2016 жарысына кәсіпқойлары мен әуесқойлардан барлығы 60 команда қатысты. Олардың қатарында тіпті Лос-Анджелес пен Жаңа Зеландиядан келгендер де бар. Запоминаем. Жыл сайын бұл жарыстың аясы кеңеюде. Олай дейтініміз қатысуға ниет білдіріп жатқандар саны артып келеді. Бұл фестиваль рафтингтен Қазақстан кубогының екінші кезеңі. Осымен 11 жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан бұл мереке 3 категория бойынша өтті. А категориясында кәсіпқойлар болса, Б категориясында әуесқойлар және С тобында жаңадан үйреніп жатқандар. Там бывают два класса. А категориясында екі класс бар. Ол R6 және R4. Яғни R6-да қайықта 6 адам отырса, тиісінше R4-де 4 адам отырады. R4-тің қайығы да R6-ға қарағанда кішірек болады. Ал Б және С категорияларында тек R6. С категориясында қайықта 5 қатысушы және бір арнайы маман отырады. Алғашқы күні қатысушылар су жолымен танысып, ұзақ шақырымға дистанциясы бойынша жарысқа түсті. Спортшылар ағынды сумен арпалысып жатқанда жанкүйерлерімен көрермендерді флешмобпен көңілді ойындар күтіп тұрды. Ал фестивалдің екінші күні экстремалды спорт сүйер қауым слалом қашықтығы бойынша кім мықтыны анықтады. Мұнда арнайы белгіленген аймақта қайықты дұрыс басқару мен кедергілерден өтулері тиіс. Таудан сарқырап аққан таза су, салқын самал, ауа барлық қатысушылардың көңілдерінен шықты. Мұнда алғаш келіп, алғаш рет қайық басқарып отырғандар да бар. Биыл бірінші рет, алла бұйырса тағы да көп рет қатысуға дайынмын. Өткен бұл өте керемет болды және де сіз түсінбейсіз ғой, ол қайықпен келе жатқан кезде су бетіне шашырағанда қандай эмоцияда болған. Бұл өте керемет. Қатысушыларға айтарым, келіңіздер. Бұл өте керемет эмоция, адреналин. Екі күннің қорытындысы бойынша А категориясында Фурия командасы 664 ұпаймен бірінші орынға ие болды. Ал Б тобындағы көңілді Роджерлерге теңгелері ешкім болмады. С тобынан Надувный Шлюпки құрамасы оқ бойы озып шықты. Қазақстан кубогының соңғы үшінші кезеңі қыркүйек айында өтеді деп жоспарланған. Таулы өзен ағысымен таласқа түсем десеңіз, фестивальға дайын болыңыз. Жалпы негізі ойынға көңілім тола қоймады. Өйткені мен Астана командасынан одан да жақсы нәтиже күткен едім. Себебі біздің команда алғашқы таймда, бірінші таймда өте жақсы ойын көрсетті, тартысты моменттер болды, жақсы-жақсы ойыншылардың позициялары нақтыланды. Алайда екінші таймға жеткен кезде, екінші таймның ортасына қарай біздің команда енді физика жағынан болар сәл өзінің әлсіздігін көрсетіп қалды. Енді бұл дегеніміз Астанаға ертең Шотландияға барған кезде қауіпті болуы мүмкін. Себебі Глазгодағы Celtic Park стадионында ойнаған кезде олар өздерінің негізгі құрамасын ойнатады. Ал өткен жолы Астана аренаға келген кезде Celtic-тің командасының негізгі құрамы емес, көбіне жаңағындай екінші заменінде отыратын ойыншылар ойнады. Енді бұл орайда айтатын Астанадағы ойнайтын Астана командасындағы жігіттерге тек сәттілік қана серік болады деп ойлаймын. Енді осы Глазгода өте қиын болады, себебі енді өздеріңіз білесіздер, Шотландияның жанкүйерлері қандай мықты екенін, сол себепті ол жақта жанкүйерлердің де қысымы болады. Енді екінші жағынан жаңағы айтып өткендей, негізгі құрамның мықты ойыншылары ойнайды. Және бір айтарым, Селтик жалпы
осы жылы бәлкім ол Шахтермен ойнаған кезде сәл жанағы Шахтермен тартысты ойын болды деген сияқты айтар едік, ол кезде ол сондай деңгейде болмады. Биылғы жылы Селтиктің деңгейі өте мықты. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 22-ші тур ойындары аясында алматылық Қайрат пен Тараз ойыншылары орталық стадионда кездесті. Футбол маусымының басында Юрий Максимов шәкірттері өз алаңында қайраттықтарды 2-1 есебімен ұтқан болатын. Бірінші тайм алаң иелерінің басымдылығымен өтті. Кездесудің 13-ші минутында ойынның бас төрешісі Тараз қақпасына айып добын белгілеп, оны Исламхан орындады. Алайда Қайрат капитанының тепкен добы Александр Григорянка қайтарып алғанымен қолында ұстай алмағандықтан Бауыржан Исламхан допты қақпаға тоғытты. Есеп 1-0. Матчтың 18-ші минутында сол қанаттан Мәлік Маненің берген пасын Дәуренбек Тәжімбетовтің жасаған соққысын Владимир Плотников қайтара алмады. Осылайша қонақтар есепті теңестірді. Бірінші кезеңнің 40-шы минутында тәжірибелі Андрей Аршавин осы маусымдағы 6-шы голын соғуға мүмкіндік алды. Ол қорғаушылар арасынан қақпаға доптара асыра салды. Осылайша бірінші тайм 2-1 есебімен аяқталды. Матчтың екінші таймы қатты бір шабуылдарға ұласа қойған жоқ. Тек ойынның соңына қарай қос команда ширай түсті. Әрине Қайрат командасы осы ойынға тыңғылықты дайындалған секілді. Анатолий Тимошуктан керемет пас алған команданың үздік шабуылшы Жерого есепті 3-1 жеткізді. Футболдан ел чемпионатының бірінші кезеңі аяқталды. Алғашқы алтылықты Астана, Қайрат, Ертіс, Оқжетпес, Ортабасы және Ақтөбе командалары өзара мықтыны анықтайды. Ал әзірше Қазақстан премьер-лигасының клубтары 3 апталық демалысқа шықты. Қаламыздағы демалыс орталықтарының бірінде стритболдан аула командалар арасында қала чемпионатының іріктеу кезеңі өтті. Жарыста 40-қа жуық командалар өзара мықтыны анықтады. Аталмыш шара спорттық Алматы жобасы аясында ұйымдастырылды. Ең үздік ұжымдар плей-офф кезеңіне өтіп, финалға шығу жолдамасын сарапқа салатын болады. Көше баскетболы немесе стритбол қазіргі заманғы урбан мәдениетінде ең демократиялық спорты болып саналады. Стритбол адамдарды біріктіріп, оларға сенім береді. Үлкен жетістіктерге қол жеткізуге құштарлықты оятады. Ережесіне келетін болсақ, 3-3 форматында кездесулер бойынша командалар жарыс жолына шығады. Алматы қаласында биыл бірінші рет спорттық Алматы программасы бойынша бірінші рет өткізіліп жатыр. Именно вот стритбол жанкүйерлер арасында 16-20 жас оқушылар және университет студенттер арасында бас жүлде форма чемпион және де доп сертификаттар. Рио Олимпиадасына баратын дзюдодан Қазақстан құрамасы тағы бір балуанмен толықты. Осыған дейін 4 жылдықтың басты додасына лицензия алған канадалық Артур Маргелдионның қанынан допинг табылып, ол уақытша жарыстардан шеттетіліп, Рио Олимпиадасына қатысу мүмкіндігінен айырылды. Оның орнына Олимпиадаға әлемдік рейтинг бойынша резервте тұрған жерлесіміз Дидар Хамза ел намысын қорғайды. Айта кетер жайт, осыған дейін Ермек Иманбеков шәкірттерінен бәсебиік жарысқа Елдос Сметов, Жансай Смағұлов, Максим Раков, Отгонцекция Галбадрах пен Мариан Ордабаева жолдама жеңіп алған болатын. Отандастарымыз Рио татамиіне тамыздың 6-сы күні шығады. Бірінші болып жарыс жолына елдер арасынан 48 келде Галбадрах пен ерлер арасында қазақ елі үкілеп үміт артып отырған Елдос Сметов шығады. Кәсіпқой бокста ел мерейін сүметіп жүрген қос спортшы білгендерімен бөлісті. Батыр Жүкенбаев осы уақытқа дейін 4 жекпе-жек өткізіп, барлығында нокаутпен жеңген. Бүгінде ол Абылайхан Құсайыновпен бірге Канаданың танымал клубында жаттығады. Шетелден үйреніп келгендері жас былғары ұлғап шеберлеріне үйретіп, әркімнің чемпион болуға мүмкіндігі бар екенін айтты. Сондай-ақ жігіттер алдағы жоспарларымен бөлісті. Алдағы жоспар осы келе жатқан айдың басында Канадаға аттанам. Дайындығымды жалғастырам. Бұйырса сентябрь айының ортасында үлкен шоу болады. Сол жақта өнер көрсетемін, алла бұйырса. Сентябрь айының ортасына қарай. Хабарымызды жалғастырамыз. Құрметті спорт сүйер қауым, бүгінгі спорт тілға айдарының қонақтары 2-1 спортшыдан сұхбат алу мәртебесі бұйырды. Бүгін біз оқу-жаттығу жиындамыз дзюдошылардың. Олай болса, құрметті Елдос, Жансай, сұхбатымызды басетін болсақ, ең алғаш сұрақ, Елдос, саған оқу-жаттығу жиындары қалай өтіп жатыр, көңіл күйің қалай? Оқу-жаттығу жиыны ойдағыдай өтіп жатыр. Аллаға шүкір, жақсы дайындықтамыз. Осы еңбегіміздің, осы жаттығуымыздың биік нәтижесін көреміз деген ойдамыз. Көңіл күй қалай? Көңіл күй керемет. Осы керемет көңіл күймен осы көңіл күймен қайтып келу керек болып отыр. Қарсыластарыңды атап өтсең, қандай қарсыластар
қиынырақ саған? 4 жылда болатын олимпиада ойындарына рестер әр мемлекеттің мен деген спортшылар келеді. Бәрі қарсылас, 35 балы болды, 35-тің жүрек байланысты протокол қалады. Басты қарсыластар Япония, Корея, Россия, Франция деп айтуға болады. Сол жақта ауа райына адаптация дейді жаңағындай түзелу керек. Бұрында сол жарыстарда болып бердің сол жақта? Бразилияда екі рет күрескем. Біреуісінде жаңағы военныйлардың арасында олимпиада болған. Сол кезде барғам, ең біріншісінде, алғашында. Одан кейін 2013 жылы әлем біріншілігіне қатысқам. Сол себептен мына жақта әрине өзіңіз айтқандай жаңа мұхит асып барғаннан кейін ол жақтың адаптациясы бөлек. 9 сағат біздің Қазақстанның уақытымен арама несі бар, айырмашылығы. Сондықтан біз 10 күн ерте барамыз, 10 күн ерте барып Сан-Паулу қаласында жаттығу жиынын жүргіземіз, сол жерге үйренеміз ауасына, жаңағыдай сол жердің өзінің климатына үйрену керек. Алла қаласа бәрі жақсы болады деген ойдамыз, барған жеріміз ғой. Ондай шетелдерге басқа климаттарға үйреніп қалғанда шығарсыңдар мүмкін. Енді келесі сұрақ, медальмен оралатын болсаңыз, Алла бұйырса бәріміз медаль күтіп отырмыз өздеріңізден. Медальді кімге арнайсыз? Медаль Аллаға балатын болса, ол жалғыз менің ғана еңбегім емес, бүкіл балалардың, спортта жүрген балалардың еңбегі. Аға жаттықтырушылардың еңбегі, тренерлеріміздің өзіміз. Бүкіл бәрі бірігіп, осып дайындалып істеп отыр. Елімізге барып, намыс елімізге. Дәл ойламап, сәл дәлші көреміз. Алла қаласа, енді біз анау спорттың ең биік шыңы олимп шыңы дейді ғой. Сондықтан да біз тек қана алтын үшін күресуге бара жатырмыз. Еліміздің намысын қорғау үшін бара жатырмыз. Халқымыздың атын шығару үшін бара жатырмыз. Сондықтан да міндетті түрде тек қана алтын үшін күресеміз деген ойдамыз. Алтын алған жағдайда ол медалімізді елімізге біріншіден, өзіміздің жанкүйерлерімізге, әке-шешемізге, отбасымызға әрине. Бірінші бізді жаттықтырып жатқан жаттықтырушыларға тек қана бұл айтады ғой, бір адамның еңбегі емес, бірақ адамның жетістігі емес, бұл жаттықтырушыларында, балдарында, құрама команданың көмектесіп жатқан балдарында, бізге көмектесіп жатқан және де бізге қолдау көрсетіп жатқан біздің жанкүйерлеріміз әрине. Қазақстан елінің халқымыз біздің, олардың қуанышы біздің қуанышымыз. Соларға үлкен бірінші жеңісімді. Және де біздің өзіміздің елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев әпшілімі. Әрине бірінші алтын медаль алсақ, елбасын арналады оны қажын. Бірінші рахметтерімізді қолдау көрсетіп жатқан біздің халқымызға, жанкүйерлерімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Олардың сенімін біз ақтаймыз деген ойдамыз. Және де бізге көмектесіп жатқан, біздің денсаулығымызға қарап жатқан, медицина жағынан қарап жатқан медбике апайларымызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Олардың да еңбектерін ақтауға тырысамыз, қолымыздан келген барын саламыз. Бізге оқу жағынан көмектесіп жатқан, спортта жүргеннен кейін бізге оқу жағынан көмектесіп жатқан қазгудағы ректорымызға үлкен алғысымызды айтамыз. Динамо ұжымына үлкен алғысымызды айтамыз. Өйткені біз Динамо-да да тіркелгенбіз. Динамоның атынан да үлкен-үлкен рахметімізді олар да бізге үлкен жақсы қолдауларын беріп жатыр. Естеріңізге сала кетеміз, бүгінгі біздің спорт тұлға айдарының қонақтары болған Елдос Сметов және Жансой Смағұлов. Бірер күннен кейін жігіттер Бразилия еліне олимпиада шыңын бағындыруға аттанады. Жігіттерге сәттілік тілейміз. Міне,
құрметті көрермендер, бүгінгі бокстан шеберлік сабағымыз өз мәресіне жетті. Ал бұл қалай басталды? Қазір көресіздер. Бокстан шеберлік сабағын алу үшін біз Абылайхан Құсайыновқа бардық. Ол жаста болса, кәсіпқой бокста екі мәрте шаршалаңға шығып, жеңіске жеткен. Ендеше бастайық. Енді ең алдымен жаттығуды бастамас бұрын, біз денемізді қыздырып алу керек. Сол денемізді қыздыратын жаттығулар жасайық. Ең алдымен созылып алу керек. Сол созылуға арнайы жаттығулар істейік. Осы аяқтан бастаймыз. Қотырамыз. Сол аяқты созамыз. Кейін ауысамыз. Сол аяқ қотырамыз. Осыны екі рет қайталаймыз. Оң аяққа отырамыз. Келесі жаттығуымыз аяқты, екі аяқты ашып, қолымызды бірінші оң аяққа, кейін ортаға, кейін сол аяққа жеткіземіз. Келесі жаттығуымыз екі қолды белімізге қойып айналдырамыз, оңға айналдырамыз. Оңға төрт рет айналдырамыз, енді солға төрт рет айналдырамыз. Екі қолды алға айналдырамыз. Алға төрт рет, артқа төрт рет. Екі қолды қысып айналдырамыз. Оңға айналдырамыз, солға айналдырамыз. Енді қазір қолға кемес бұрын, ең алдымен қолға бинттейміз ол. Қолға саусақтарымызды алып алмас үшін, жарақат алмас үшін қолымызға бинт ораймыз. Ал енді екінші қолды өзіңіз орап көріңіз. Сізге. Қолды жақтың тұсына, кеудеге жақын ұстайсын, сол қолды сәл алда, осылай өштеледі, хоп, жақсы. Келесі соққымыз артқы қолмен дүзі соққа, осылай тұрыс, осылай. Аяқты қосасыз, аяқты, хоп, жақсы. Стойкаға тұрып, бір, екі. Бір, екі. Асып қойыр, асып қойыр. Бір, екі. Жақсы. Бір, екі. Жақсы. Көбіне нокаутқа түсіретін ұлдарды көрістейін. Ол жаңа пешін дейді ғой, бауырдан ұрып, алдың қолымен бауырдан ұратын ұлдар. Соны көрістейін. Сәл алғайқы отырасында, бауырға арасында ішке. Сәл отырасында, астына, астына. Хоп, хоп, бауырдан. Хоп, хоп. Ал енді келесі соққымыз, жаңағы боковой арт қолымен прямой. Боковой арт қолымен түзі ұдар. Соны көреміз. Жақсы. Жақсы. Бүгінге осы, құрметті көрермендер, неге боксты таңдадым дейсіздер ғой. Өйткені бұл спорт түрі бізге жат емес, тіпті ұлттық спорт түрін айналды десек болады. Бұл сөзімізге дәлел, 5 күннен кейін болатын Рио Олимпиадасына ұлттық құрама жігіттері толық құрамда барады. Абылайхан секілді әлемдік аренада ел мерейін үстемедуге сіздің де мүмкіндігіңіз бар. Тек еңбек ету керек. Рахмет Абылай. Бүгінге осы, келесі жексенбіде тура осы уақытта қайта қауышқанша өмір атты жарыса әрбіріміз жеңіс тұғырынан көрінейік. Бүгінгі хабарымызды ұлттық құрама мүшелерінің әнімен аяқтаймыз.